Мемлекет басшысы білім және ғылым министрін де қабылдады. Асхат Аймағамбетов президентке саладағы ахуал жөнінде баяндады. Қасым-Жомарт Тоқаев жоғары білім берудің сапасын одан әрі арттыру, қала мен ауыл мектептеріндегі білім сапасын теңестіру мәселесіне баса мән берді. Сондай-ақ мемлекет басшысы апатты және үш ауысымды мектептердің проблемасын шешуді және күрделі жөндеу жұмыстарын уақытылы жүргізуді тапсырды.